Кешарық текелей ферде қорытынды жаңалықтар студияда Сағыныш Марқашева. Бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Облысымызда көктемгі егіс жұмыстары басталды. Бұйыл барлығы 4,4 миллион гектар алқапқа тұқым сіңірілмекші. Петропавлда ірі көлемдегі есірткі затымен 27 жасар азамат құрықталды. Оның үйінен 5 келі марихуана тіркелді. Теріскейлік спортшы ерледі. Кәсіпқой боксшы Жанат Жақиянов Болгария елінде өткен жекпе-жекте WBA International атағын жеңіп алды. Теріскей диқандары осы жолы дәнді дақылдарды 3 миллион 300 мың гектар жерге егеді. Бұйылға тұқым қоры жеткілікті, топырақтың ылғалдылығы да тиісті деңгейде дейді мамандар. Құнарлы жерге астықты сіңіруге аграрийлер 1-2 күннің ішінде кірісіп кетпек. Облыста бұл жалпы егістік алқабының аумағы 4,4 миллион гектарды құрамақшы. Оның 3 миллионнан астамы дәнді дақыл және бұршақ дәнділерге тиесілі. Ал 580 мың гектарына майлы дақылдармен 450 мыңына жем шөп себіледі. Бүгінде өңірге 800-ге жол жауапкершілігі шектеулі серттестік және 3000 шаруа қожалығы бар. Соның барлығы көктемгі егіс жұмыстарына кірісіп кетуге толық дайын отыр. Ауыл шаруашылығы басқармасы мамандарының айтуына қарағанда топырақтың ылғалдылығы да жеткілікті. На полях области уже завершается работа по закрытию. Егіс даласында ғылғал жабу жұмыстары аяқталу үстінде. Бұйыл дәнді дақылдарды егуді мамырдың 14-інде бастаймыз. Майлы дақылдарды егуге бір күн бұрын кірісіп кеткен едік. Облыстық ауыл шаруашылығы құрылымдары қажетті тұқым қорымен толық қамтылған. Яғни дақылдардың барлығы түрі бойынша 547,2 мың тонна тұқым дайын және тексерілген. Мемлекеттік стандартқа сәйкес келеді. Тұқымды топыраққа сіңіретін техника да сақадай сай. Бүгінде теріскейлік диқаншы қауымда 15 мыңнан астам трактор, 16 мыңнан артық тұқым сепкіш, 11 мыңға жуық егу кешені мен көктемгі дала жұмыстарына қажетті өзге машинаның барлығы бар. Соңғы 3 жылдың ішінде солтүстік қазақстандық егіншілер 50 миллиард теңгені маңайында 3 мыңнан астам ауыл шаруашылығы техникасына қол жеткізген. Бұл ретте мемлекет тарапынан да қаржылай қолдау көрсетілуде. Мәселен, осы уақыт аралығында лизинг бойынша 25 миллиард теңгеге 1200-ден астам техника сатып алыныпты. Ағымдағы жылы жанар жағармамен қамту былтырға қарағанда белсенді жүргізіліп жатқан көрінеді. Биыл біздің өңірге жеңілдетілген бағамен 65 мың тонна жанар жағармай бөлінді. Оны ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерге өткізу бағасы 1 литр үшін 84 теңгеден аспайды. Өңірде мал шаруашылығы жылдан жылға дамып келеді. Сол себепті егістік жерлерді әртараптандыру аясында биыл майлы дақылдар мен жемшөптің алқабы кеңейтілді дейді мамандар. Данаш Хамзина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Жыл аяғына дейін облыс орталығында 4 балабақша қолданысқа беріледі. Нәтижесінде кезекке тұрған 10 мыңға жуық балғынның 800-ден астамы мектепке дейінгі біліммен қамтылмақ. Осы күні кәсіпкерлердің жеке қаражаты есебінен әлеуметтік маңызы бар нысандар тұрғызыла бастады. Солардың бірінде біздің түсіру тобымыз болып қайтты. Инженер монтаждаушы бетонша. Барлығы 30-ға жуық адам қазір қазықтарға ғып, бетон құйу жұмыстарына кірісіп кеткен. Абырай Алтынсарин көшесіндегі бұл учаскеде жыл аяғына дейін 280 орынға шақталған балабақша бой көтереді. Әлеуметтік маңызы бар нысан мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынуда. Мұндағы жұмысты Титан Север жауапкершілігі шектеулі серіктестігі наурыздың 28-і бастады. После монтажа блоков мы қазір жерге бетон қазықтарды қағып, үстіңгі қабатына бетон құйып жатырмыз. Одан кейін екі қабатын блоктармен тұрғызамыз. Барлығын плитамен монтаждап, үшінші ярусын кірпішпен қалаймыз. Жер төлемен қосалғанда екі қабатты ғимараттың жалпы аумағы 5000 шаршы метр болады. Қаланың қақ ортасында орналасатын балабақшаны Титан Север жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшылары техникалық талаптарға сай етіп тұрғызудамыз дейді. Балабақша іргетасын мамырдың аяғында толығымен қалап бітіреміз. Нысанды типтік жоба бойынша тұрғызып жатырмыз. Техникалық талаптардан ешқандай ауытқушылық жоқ. Бұл ғимарат өзге балабақшаларға ұқсас болады. Жобалық сметалық құжат бойынша нысанның құны 500 миллион теңгені құрайды. Осы күні еңбеккерлер құрылыс материалдарымен қамтылып, техникамен жарақталған. Балабақшаның қабырғаларын қалау жұмыстары маусым айында басталмақша. Сонда ол шаруаға 120 адам жұмылдырылатын болады. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Жас маман ауылға қарай бас қадам. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамының көмегімен 2014 жылы өңіріміздегі жас қызметкерлерге баспана алуға 161 займ берілді. Жалпы аталған бағдарламаның көмегіне білім, агроөнеркәсіп, денсаулық сақтау және әлеуметтік салада қызмет ететін жастар жүгіне алады. Толығырақ келесі бейнематериалымызда.
Жоғары оқу орнын тәмамдағаннан кейін жас мамандардың алдынан жұмысқа тұру мәселесі кесе көлденең шығатыны жасырын емес. 2013 жылы Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетін тәмамдаған Инара Қажиева да осындай қиындыққа жолыққан. Бұл жерде жас маманға дипломмен ауылға бағдарламасы көмекке келеді. Бүгінде ол Қызылжар ауданының Бескөл орта мектеп гимназиясында бастауыш сынып оқушыларын білім нәрімен сусындатып жүр. Работа нравится. Мне қызметімді бастағалы екінші оқу жылда аяғына жетіп қалды. Менің жұмысым өзіме өте ұнайды. Балаларды да жақсы көремін. Бүгінгі таңда сыныпында 24 шәкірт тәлім алуда. Биыл бастауыш сыныпта оқитын балғындардың саны 100-ге дейін артты. Инара Қажиеваға дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша тұрғын үй алуға бюджеттік несие түрінде қолдау көрсетілді. Жас мұғалім Қызылжар ауданының Бескөл ауылында 2 бөлмелі пәтер сатып алған. В рамках программы «С дипломом в село» дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша мемлекет жас мамандарға тұрғын үйді емдену үшін бюджеттік несие ретінде көмегін тигізуде. Қазіргі таңда бұл істі ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамы қолға алды. Аталған бағдарлама аясында 2014 жылы облысымызда 386 миллион 233 мың 962 теңгенің 161 займы берілді. Дипломмен ауылға бағдарламасына білім, агроөнеркәсіп, денсаулық сақтау және әлеуметтік салада қызмет ететін жастар жүгіне алады. Сонымен қатар жас мамандардың аталған салада еңбек өтілі 3 жылдан кем болмауы керек. Сағыныш Марқашева, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Есірткі затын саудалап жүрген пысықай алысқа бармады. Петропавлда полицейлер аса ірі көлемдегі есірткі затын заңсыз сауда айналымынан шығарды. Күдікті деп танылған 27 жасар шахар тұрғының үйін тінту кезінде 5 келі марихуана заты тәркіленді. Тергеу амалдары жүріп жатыр. Облыс орталығындағы үй аулаларының бірінде жауапты операция өтуде. Полицейлер наша саудалап жүрген азаматтың ізіне түскен. Капитан Кувека, вы имеете право хранить молчание. Все, что вы скажете, возможно, будет использовано против вас в суде. Кейін ұсталған азаматтың үйін тінту кезінде 5 келі марихуана заты табылды. Күдікті отбасын құрмаған және де еш жерде жұмыс істемейтін көрінеді. Бұған дейін ол қылмыстық жауапкершілікке тартылмаған және наркологиялық диспансерде есепте жоқ. Бірақ қала тұрғыны марихуананы өзім қолдану үшін сақтадым деп түсіндірді. Біздің қызметкерлер ірі көлемдегі марихуана затын сатып жүрген 1988 жылғы петропавлдық тұрғынды құрықтады. Одан кейінгі іздестіру шараларының нәтижесінде облыс орталығының аумағында есірткі затын саудалайтын орны анықталып, көзі жойылды. Ол жерден 5 келі есірткі заты тәркіленді. Қазір күдікті тергеу изоляторында қамауда отыр. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің есірткі сату фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Енді ұсталған азамат 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жыл басынан Петропавл қалалық ішкі істер басқармасының есірткі бизнесіне қарсы күрес бөлімінің жедел уәкілдері заңсыз айналымнан 10 келідей түрлі есірткі затын тәркілеген. Оның 100 грамы героин. Бүгінде өңірдің наркологиялық орталығында 649 нашақор есепте тұр. Бақыт Садуақасов, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Петропавлда түбіртекті суретке түсірде сыйлық ұт акциясы жүріп жатыр. Аталмыш шара тұрғындардың салықтық сауаттылығын арттыру мақсатында ұйымдастырылған. Акция барысында тұтынушы сауда орталықтарынан сатып алынған заттың түбіртегін талап етіп, оны телефон қосымшасы арқылы суретке түсіріп, Солтүстік Қазақстан облыстық мемлекеттік кірістер департаментіне жіберуі керек. Толығырақ тілшіміз сабақтайды. Қала тұрғыны Арслан Валеев өз смартфонына чекті суретке түсірде сыйлықты ұтып ал акциясының қосымшасын жүктеуде. Дәл қазір оның телефонына Play Market қосымшасы арқылы Солтүстік Қазақстан облысының кірістер департаментінің сайты жүктелді. Арсланға қалғаны түбіртекті түсіріп сыйлықтың үміткері атануғаны. Мобильді қосымша өте қарапайым әрі түсінікті, қол жетімді. Мен акцияға қатысамын. Алған тауарымның суретін түсіріп, бүгін жіберетін боламын. Акцияға Петропавл қаласы аумағында берілген кассалық түбіртектер ғана қатыса алады. Өзге аймақтардан және программалық құралдармен түсірілген түбіртек қабылданбайды. Ал басқа аумақтарда берілген чектер немесе компьютерді құралдармен берілген чектер қатыса алмайды. Акцияның женімпаздары айында бір рет анықталады және де осы акцияның женімпаздары туралы ақпаратты Солтүстік Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің сайтында sko.gov
kgd.gov.kz сайтында, немесе kkn.integra.kz сайтында алуларыңызға болады. Ағымдағы жылы мамырдың бірінен басталған шара қарашаның 30-шы жылдызына дейін жалғасатын болады. Акция талаптары бойынша толық ақпаратты 46-45-65 телефонынан білуге болады. Ақбөпе Тәңірберген, Роман Куценко, муниципалдық телеарна. Солтүстік қазақстандық іздеу топтары ұлы жеңістің 70 жылдығында еске алу вахтасына қатысты. Оның қатарында Салаң әскери патриоттық клубы да бар. Жуырда елге оралған топ мүшелері өздерінің мұражайын экспедициядан әкелген тың жәдігерлермен толықтыруда. Новгород облысындағы қазба жұмыстарынан теріскейліктер қандай олжамен оралды? Ол жөнінде толығырақ келесі бейнематериалымызда. Саланг әскери патриоттық клубының мұражайы жаңа жәдігерлермен жыл сайын толығып тұрады. Жуырда халықаралық еске алу вахтасына қатысып келген топ мүшелері 1941-1943 жылдары ұрыстар өткен Новгород облысында қазба жұмыстарын жүргізіп, тағы бірқатар дүниелер әкелген. Бастысы, бұл сапарда отрядтар 577 солдаттың сүйегін көтеріпті. Бұл жолғы еске алу вахтасына біздің топ 11 адаммен барды. 23 күннің ішінде 38 солдаттың қалдығын көтердік. Ал жалпы барлық отряд 577 бозақтың сүйегін тапты. Онда 13 медальон оқылды. Қатарында жалғыз қазақстандық болды. 1916 жылы Ақмола облысында туған Рудишев Степан Йосифовичтің қалдығын таптық. Негізінен ол жылдары қазақстандық бола тұра Ресей қаласында оқып жүргендіктен сол облыстардан майданға шақыртылған. Сол себепті қай елдің азаматы екенін анықтау қиындау болады. Жалпы Александр Азегов еске алу вахтасына 1993 жылдан қатысып келеді. Осы уақыт аралығында көптеген солдаттардың сүйегін тауып жерлеген. Әсіресе 2006 жыл нәтижелі болды дейді жерлесіміз. Онда экспедицияға қатысқандар 6000 батырдың денесін көтеріп Ясная Полянадағы бауырластар зиратына рәсімге сай жерлеген. Бірақ елімде еңіреген боздақтардың тұлғаларын анықтау оңай шаруа емес. 70 жылдан астам уақыт жер қойнауында жатқан көптеген жәдігерлердің сапасы жоғалып, жазулары өшіп қалған. Ресей жерінен клуб мұражайына әкелінген жаңа экспонаттар қос елге. Яғни вермахт пен қызыл армия әскерлеріне тиесілі. Арасында кескілескен ұрыс кезінде оқ тесіп өткен ыдыста кездеседі. Бұл кеңес әскерінің танкеге қарсы снаряды. Вермахтықылердің үрейін қашырған. Сырт көзге қарағанда шағын, бірақ іске келгенде маңайындағын түгелмен жояды. Және мынандай немістердің майсауытын да таптық. Бұған ұрыс кезінде оқ тиіп, мынандай тесік қалған. Ендігі кезекте әскери патриоттық клуб мүшелері тың жәдігерлерді қалпына келтіріп, өздерінің мұражайларына жайғастырмақ. Риат Шони, Жылдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Биыл шахарымызда жалпы көлемі 16000 шаршы метр жерге 640 мың гүл көшеті егіледі. Олардың дизайны ереше стилде безендірілмек. Бұл жұмысқа Коммунхоз Петропавл жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшылары тартылған. Әзірге 2000 шаршы метр аумаққа 80 мың гүл көшеттері отырғызылды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Міне қаламыздағы Коммунхоз Петропавл кәсіпорының мамандары облыс орталығын абаттандыруға үлес қосып гүл көшеттерін отырғызуда. Биыл жалпы аумағы 16000 шаршы метр жерді көгалдандыру жоспарланған. Айту керек, биыл гүлдердің түрлері өте көп. Петунияның ғана 3-4 түрі егіледі. Қолымызда барлық гүлдерді отырғызу схемасы және орналастыру дизайны бар, дейді Коммунхоз Петропавл жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бригадирі Антонина Сулейн. Қаламызда гүл отырғызу науқаны мамыр айының 5-нен басталды. Қазір жұмыс қызды. Көбіне петуния гүлін отырғызудамыз. Олардың түсі де сорттары да әртүрлі. Сонымен қатар гүлдердің алюсум, коолиус, такетис түрлерін де егеміз. Бұл жұмыстарды біз қала тұрғындарын қуанту үшін жасап жатырмыз. Қазіргі таңда қаламыздағы 2000 шаршы метр гүлзарларға 80 мың гүл көшеті отырғызылып үлгерді. Мамандар оларға күтімді күнделікті жасайды. Қала тұрғындарына көктеммен бірге құлпырған қаланың көркі ұнап жатыр. Маған өте ұнайды. Гүл өсіп жатқан жерде жүрудің өзі тамаша, әдемі. Гүлдеріңіз жақсы. Гүлдерің жайнай берсін, өздеріңді жайнай беріңдер. Жайқалып өсе берсін. Петропавлымыз көркейе берсін. Көктемгі гүл отырғызу жұмыстарына Коммунхоз Петропавл жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен 30 адам жұмылдырылған. Гүл егу науқаны шаһарда тамыз айына дейін жалғаспақ. Айгер Мержанова, Роман Куценко, Жылдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Петропавлда үнді тауарларының көрмесі ашылды. Ауқымды шарада солтүстік қазақстандықтар киім-кешек, әшекей бұйымдарын, үй жиһаздары мен шай өнімдерін тамашалап қана қоймай, оларды сатып алу мүмкіндігіне ие болды. Оңтүстік Азия елінен әкелінген көрме мамырдың 25-іне дейін жалғасатын болады.
Үнді өнімдерінің көрмесі петропавлдықтар үшін таңсық емес. Өйткен олар елімізге бірнеше жылдан бергеліп өздерінің тауарларымен қазақстандықтарды қуантуда. Өзінің аса бай мәдениетімен және желгі өркениетімен әйгілі елдің көрмесіне теріскей халқы аса үлкен қызығушылық танытты. Тұрғындар әсіресе мақта матадан тігілген көйлектер, орамал мен көрпелерді сатып алуға асық. Көрме қойылған әрзаттың жасалы үлгісімен әдісі әртүрлі. Мәселен, мұна жамылғы қолдан жасалған. Бір біреуі кемдегенде бір апта көлемінде тігіледі. Ойы өрнектермен безендірілген мұндай көрпе таза мақтадан жасалған. Көрмедегі кез келген затта пілдің суретін байқауға болады. Бұл кезде соқтық емес, себебі үндістер үшін жануар қасиетті болып саналады. Бұл жолғы көрмеге үндістер түрлі ыдыс-аяқ пен дәрілік заттарды да жеткізген. Көбіне жалбыз, герань, евкалипт майлары петропавлдықтардың сұранысына ие. Соңғысын тұмау тигенде қолдануға болады. Сондай ақ суға түскенде ваннаға кішкене ғана тамызуға, не массаж жасағанда қолданған ыңғайлы. Пайдасы өте мол. Үнді қыздарына еліктеген бойжеткендер қолдарына қына бояу мен ою өрнектер салғызып жатыр. Ол тек әдемілік пен әсемдікті білдіріп қоймай, тазалықтың да нышаны болып саналады. Қазақстанда шай аса үлкен сұранысқа ие. Сондықтан көрмеге атышулы үнді шайының да түр-түрі қойылыпты. Жұпар иісті сусын мұрынды жарып еліктірмей қоймайды. Ал олардың қасында асты дәмдейтін түрлі қоспалар жайғастырылыпты. Етке арналған қоспалар бар. Егер мына дәмдеуіш барлығы ет түрлерінен дайындалған асқа жарай берсе, мына біреуі тек тауық етіне ғана қосуға арналған. Ірімшікке арналған қоспалар мен шай ішуге қажеттілер де бар. Сатушылардың айтуынша тауарлардың барлығына табиғи таза бояулар жағылған. Ол өңіп кетпейді, әрі зияны да жоқ. Жергілікті тұтынушылардың арасында түрлі әшекейлер мен көмкерілген үнді аяқ киімдері де сұранысқа ие. Көрмеге әшекей бұйымдарының да түр-түрі қойылыпты. Мұнда келген әр солтүстік қазақстандық нәзік жанды ең алдымен осы заттарды тамашалайды. Өйткені сапасы жоғары, бағасы да қолжетімді, әрі таңдау да молынан. Мағжан Ахмазина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Жерлес былғары қолғап шебері Жанат Жақиянов кәсіби бокста тағы бір биікті бағындырды. Айта кетсек, жерлесіміз жеңіл салмақтағы жекпе-жекте аргентиналық спортшы Хектор Роландо Гузманмен жұдырықты үйістіріп, 6-шы раундта қарсыласын нокаутқа жіберді. Жеңімпазды теміржол вокзалынан қарсы алуға біздің арна тілшілері де барған болатын. Санаулы минуттардан соң теміржол вокзалына WBA International титулының жеңімпазы солтүстік қазақстандық боксшы Жанат Жақиянов мінген жүрдек поезд келіп тоқтамақ. Әзірше жерлесімізді қарсы алуға жанкүйерлер мен дос жарандары жиналуда. Олар Жанаттың кезекті жетістігіне ортақтасуға келген. Көптің ішінде былғары қолғап шеберінің анасында байқадық. Бір алланың қолдауымен Жанат аман-есен өзінің Қазақстанына оралып жатыр. Міне, қуаныштымыз. Промоутерлеріне міне готовить еткен рахмет. Бірінші жеміс емес оның, бірнеше жеңістерге жетіп атыр. Көп ұзамай тағатсыздана күткен поезда келіп жетті. Жиналғандар жерлесімізді кезекті жеңісімен құттықтап, жылы лебіздерін білдіріп жатты. Болгария елінде өткен жекпе-жекте Жанат Жақиянов аргентиналық былғары қолғап шебері Хектор Роланда Гусманды 6-шы раундта нокаутқа түсіріп, осылайша WBA International атағын жеңіп алды. Туған жеріне оралған боксшы алдағы жоспарларымен де бөлісті. 2 айдан қалдық Англиядан. Подруга Рикки Хаттона и Майка Джексона. Да, я жақсы өтті. Енді құдай қаласа әлем чемпионатына боксасуға соған тырысамыз. Примерно октябрь-ноябрьге қарай. Жалпы 31 жастағы қазақстандық боксшы кәсіби бокс аренасында 25 кездесу өткізіп, тек біреуінде ғана қарсыласынан ұтылып қалған. Айту керек, спортшы таяуда әке атанды. Бұл оқиға оның соңғы жетістігіне әсер еткен болуы керек. Бақытсыз Оқас Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Мамырдың 14-ті бейсенбі күніне арналған ауа райының болжамы. Синоптиктер хабарлағандай күн бұлтты болады. Жауын шашынсыз. Шығыстан соғатын желдің екпіні секундына 2-3 метрге дейін жетеді. Ауаның температурасы түнде 7-9 градусқа дейін жылынады. Күндіз 17-19 градус нөлден жоғары.